Беларусь астанасы Минскіде шайбалы хоккейден әлем чемпионаты жалғасуда. Қазақстан құрамасы алғашқы ойынын Германиямен өткізіп, жеңіліске ұшырады. Есеп 1-2, сонымен біздің хоккейшілер Б тобындағы кестеде 4-ші сатыға орнықты. Алғашқы үштікте ақыш, одан кейін Ресей және 3-ші орында Германия құрамасы тұр. Ал бүгін астана уақыты бойынша кешкі сағат 20:30-да біздің хоккейшілер Беларусь командасымен бақ сынасады. Ойын Минск арена кешенінде өтпек.